Қазір билік пен халық арасы не үшін алыстап кетті? Себебі жергілікті билікте отырғандар өз кемшіліктерін, қылмыстарын жабу үшін жоғары жаққа жалған ақпарат береді дейді қоғам белсендісі Айгүл Орынбек өзінің Facebook парақшасында. Мәселе көтерген адамдарды әкім қаралар ел арасына араздық іріткі салушы деп айыптауды меңгеріп алды. Біз бұлай ұзаққа бармаймыз. Елімнің жанашыры ретінде айтарым, елдің болашағы үшін шырылдап жүрген қоғам белсенділерімен бірігіп жұмыс істейтін уақыт келді. Бейбітшілік туы желбіреген, тәуелсіз, қауіпсіз елде тұрғым келеді. Президентіміз Қасым-Жомарт Тоқаев өзінің жанына белсенділерді әдейі жинаған жоқ. Бүкіл өңірлердегі ауқымды мәселелерді көтеріп, біліп отыру үшін жинады. Осының өзі біраз шенеуніктерге сабақ болуы керек. Президенттен үлгі алулары тиіс. Ауыл аймақтағы проблемалар не үшін шешілмей жатыр? Себебі жоғары жаққа дұрыс ақпараттар жетпейді. Бізде бәрі керемет деп есеп беруді доғарайық. Шеше алмай жатқан мәселені шеше алмай жатырмыз деп ашық айтайық. Сол кезде ғана біз дамыған елдердің қатарына қосыламыз. Халық не үшін көшеге шығады? Себебі жергілікті жердегі билік халықты ашындырып сондай дәрежеге жеткізеді. Біз халыққа ағартушылық жолды, дұрыс бағытты көрсетуіміз керек. Жергілікті деңгейде мобильді түрде тиімді жұмыстар істеуді қолға алған жағдайда ғана кез келген мәселелер әлем деңгейде резонанс тудырмайды. Президент тыңдаушы мемлекет болуымыз керек деп бәрімізге міндеттеді. Әрбір жоғары лауазымда отырған басшы осыны ескеруі тиіс. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.